армысыздар құрметті көрермендер, бұл сөзіңіз аузыңызда бағдарламасы және оның жүргізушісімен Айман Болатқызы. Бүгін біздің студиямызға келіп отырған қонақпен таныстырып өтейін. Облыстық табиғи ресурстар және табиғатты пайдалануды реттеу басқармасының басшысы Нұржан Байдаулетұлы Ақыл. Нұржан Байдаулетұлы, студиямызға қош келдіңіз. Енді бүгін өзіңіз бүкіл мына біздің журналистерімізге сұхбат беріп өттіңіз, биылғы жылды қорытындыладыңыз, басқармада қандай жұмыстар жасалды, соның ішінде енді жасыл белдеуді толықтыру, мынау полигонда қандай жұмыстар жүргізіліп жатыр, осыны білмекке біз сізді шақырып отырмыз. Олай болса, сөз кезегін өзіңізге берейік. Әуелі біздің облысымызда қазір жасыл белдеуді кеңейту жұмыстары қалай жүргізіліп жатыр, содан әңгімемізді бастайық. Сөз кезегі өзіңізде. Енді жасыл белдеу жалпы Ақтөбе облысы бойынша бұған арнайы жоспарымыз бар. Енді Ақтөбе қаласы және аудандар бойынша биылғы жылы жұмысты негізі жұмысты былтыр жыл бастағанбыз, 16 жылы Ақтөбе қаласы бойынша мына шетте полигонның айналасына 147 гектарға 3000 тал егіп былтыр бастадық. Сол талдың биыл шығымдылығы 50% болды. Соған күзде қайтадан толықтырып отырғызылды. Алдағы уақытта ол бақылауда болады. Және мына объегородық жақта 1000 гектар қала дайындаған. Бұл енді Ақтөбе қаласының жұмысы. Өздері сол арнайы қаражат бөліп мемлекеттік сатып алу ұйымдастырып, сол арқылы жеңіп алған мекеме, сол біздің Ақтөбе орман шаруашылығына жүгініп, сол арқылы жұмыстар жасалды. Енді бізде енді көп жағдайда қара талдар ғой қазір өсіп жатқан, қандай түрлерімен? Онда нелер, әртүрлі талдардың нелері бар, тек қана қара тал емес, нелерде бар, шаған бар, қайың бар, шырша бар, 5-6 түр талдар бар. Енді көктемде сол 600 гектарына еккен болатын, сол күзде қалған 400 гектарына екті, барлығы 1000 гектар егілді. Енді шығымдылығы біз келесі жылы анықтайтын боламыз, шықпаған жерлер қайта егіледі. Сондай ақ аудандарда да жалпы былтыр бастады, барлық аудандар бойынша қазір 64 гектарға осындай елді мекендердің айналасында жасыл белдеулер жүргізіліп жатыр. Әрине, бұл жұмыстар әрі қарай жалғасын табатын болады. Және біздің полигондарымыздың жайы қалай қазір? Бізде зауыт бар еді, жұмыс жасап жатыр ма ол, қайта өндіру зауыт? Енді бұл полигондардың жағдайы жалпы қазір экологиялық талапқа сәйкес облыста Алға қаласында, Шалқар қаласында және Қырымтау қаласында және Ақтөбе қаласында ғана мына экологиялық талапқа сай полигондар бар. Ал қалған аудан орта жалпы талап бойынша барлық елді мекенде болу керек. Аудандар бойынша біздер былтырғы жылдан бастап техника экономикалық негіздеме дайындап жатырмыз. Былтыр 3 мына Марту, Қобда, Қараүлгі елді мекендеріне техникалық негіздеме дайындадық. Оған биыл енді жобалық сметалық құжаттар дайындалатын болады. Биылғы жылы 17 жылы Батамша менен темір елді мекеніне тағы да ары қарай жалғастыратын боламыз. Енді қаладағы неге келетін болсақ, биыл қайта қоқыс сұрыптау кешені ашылды. Бұл май айында ашылды. Күніге қазіргі таңда бұл бірінші кешен жұмыс істеп жатыр. Қазір күніге 30 машинадай қабылдайды. Жаңа әртүрлі компоненттерді бөлек алып, мысалға пластик бар, полиэтилен бар, металл бар, қағаз бар, бөлек жинап алады да, сол жинап алғандарды ары қарай тапсырады. Және мына өндіріс орындарында арнайы сүзгілермен қамтамасыз ету, осындай жұмыстар қалай жүріп? Енді бұл жұмыста жалпы мына экологиялық жағдайды жақсарту жөнінде облыс әкімі бізге алдымызға тапсырма беріп, сол бойынша облыс әкімінің бекітілуімен жоспар бекітілді. Осы жоспар бойынша соның бірден бір бөлігі мына өндіріс мекемелері мына суды пайдаланған кезде соны қайта пайдаланып, мына тазарту тазарту қондырғыларын орнату жөнінде тапсырмалар берді. Бұнымен Ақбұлақ акционерлік қоғамы айналысты және экология департаменті айналысып, сол бір жылдық жұмыс нәтижесінде қазір 51 мекемеге құрылды. Осындай қондырғылар бұл жұмыстарды ары қарай жалғасын табады. Ауыз суды пайдаланып қойып жатырған жоқ па біздің мекемелеріміз? Техникалық жоқ, техникалық су соның өзін енді әртүрлі химикаттармен ана канализацияға жіберсе барлық жаңағы зиянды нелер сонда ғой, соның әбден залалсыздандырып екінші рет қайта пайдалану жөнінде сондай жұмыстар істеліп жатқан. Енді жуырда ғана мына қазмұнайгаз
компаниясымен осы қаламызда алғашқы метан газ жаңағы құю бекеті ашылды. Бұл енді метан газы ауаға ешқандай қалдық шығармайды деп жатады. Қазір біздің көліктеріміздің көбі мынау газбен жүруге ауысып жатыр. Осы орайдағы жұмыстар қалай жүріп жатыр? Жаңағы айтып отқан жоспарымыздың ішінде де бұл бір бөлігі. 2000 осы жоспарды 2015 жылы облыс әкімі бекіткен кезде осы қараша айында жалпы барлық машиналардың үлесі 7% болатын осы газға көшірілген. Енді соны алдымызға 15% қыламыз деп жоспар бойынша қойғанбыз. Қазіргі таңда осы 2 жылдың ішінде қазір 18.1%-ға дейін орындап отырмыз. Жалпы халықтың өзінің жеке адамдардың ұмтылысы газге деген бар. Бұл бір жағынан қалталарына тимейді. Екінші жағынан міне неге де ауаның ластануы да неғұрлым ондай көп. Әрине, бюджеттік көліктердің барлығы ауысып қалды. Ал енді бюджеттік көліктер енді бұл тапсырма бойынша барлығы ауыстырылды. Мына жарақты жүріп жүрген көліктердің бәрі түгелдей 850 көлік сол газге ауыстырылды. Және қазір енді мынау ауаға мейлінше залал келтіріп жатқан мекемелер қандай мекемелер болуы мүмкін? Енді ауаға жалпы залал келтіретін ақтөмес жалпы облыс бойынша мына мұнай мен өндіретін ақтөбе мұнай газ, қазақ ойл, ақтөбе тес, интергаз, Азия осындай мекемелер, ірі мекемелер бар. Енді бұлардың үлестері осы жалпы барлық ауаға келтіріп отқан зиянның сол 40% үстінде құрайды. Бұл мекемелер мен арнайы мына экология департаменті, себебі бұл бірінші класс қауіптілік нелер, олармен арнайы экология департаменті жұмыс жасайды. Олардың жаңағы табиғат қорғау жөнінде арнайы бағдарламалары бар, ұзақ мерзімді. Сол ұзақ мерзім бағдарламалар аясында ары қарай жұмысты сол қадағалап отырып жүргізеді. Енді біз білеміз, ондай мекемелер арнайы бір белгілі бір сомада ақша бөліп тұрады. Сіздердің мекемелеріңізге тиіп жатыр ма осы қаражаттан? Енді ол мекеме, бұлар енді эмиссияға төлейтін ақшасы бөлек ол. Ол енді ол эмиссияға төлейтін ақшасы бюджеткеседі. А жаңағы айтып отқан табиғатты қорғау өздерінің бөлген ақшалар ол таза жаңа өздерінің жұмсайтын ақшалары. Мәселен, жасыл белдеу деп отырмыз, осыны кеңейтуге олар қаражат жұмсайды. Енді олар сол өздерінің территориясында жасыл белдеу өздері ұйымдастырып отыр. Ондай мәселелер қаралған, жаңа неде қаралған. Ал енді мына бюджеттік мекемелерге келсек, енді осының ішінде Ақбұлақ та бар, мысалға бір жаңа нені ауаға өзінің әсерін тигізіп отқан, бұл жөнінде көп жұмыстар жасалды. Бұл облыс бюджетін ақша бөлінді. Косқа модернизация жасау алғашқы қадамдар басталып жатыр. Мәселені станция салынып жатыр. Осының барлық жұмыстары жүріп жатыр. Түсінікті. Нұржан Байдәулетұлы, біздің студиямызға келіп, сұрақтарымызға жауап бергеніңізге алғысымыз шексіз. Еңбектеріңізге жеміс тілейміз. Жаңалықтар болып тұрса, әрине күтеміз. Келіп бөлісіп тұрыңыздар. Есігіміз әрдайым ашық. Рахмет. Құрметті көрермен, бізге берілген уақыт осымен өз мәресіне жетті. Студиямызға келіп, сұрақтарымызға жауап берген облыстық табиғи ресурстар және табиғатты пайдалануды реттеу басқармасының басшысы Нұржан Байдәулетұлы Аққұл бүгінге осы амандықта жүздескенше.